Қазалы ауданында әуесқой балықшылар арасында жарыс өтті. Үздік атанудан үміткер 100-ден астам балықшы арасында өзге облыстан келген спортшылар да бар. Аудандық кәсіпкерлік, туризм және өнеркәсіп бөлімі мұрындық болған шара халықаралық туризм күніне орай ұйымдастырылды. Самара Шымкент тас жолының бойында орналасқан Қашқан су көлінен қармақ ұстаған балықшылардың үміті зор. Бүгінгі жарысқа облысымыздан бас-аяғы 131 қатысушы қатысып отыр. Тіпті Алматыдан бақ сынап отқан балықшыларымыз да бар екен. Енді негізгі бүгінгі жарыстың ережесі әрбір балықшы ұстаған балығының санына емес, салмағына қарай бақ сынайтын болады. Жүлде қорларымыз бас жүлдеге резинка қайық деп отырып, екіншісінде палатка, үшіншісінде жаңағы бағалы сыйлықтар болады. Ең алғашқы балық ұстаған адамға бағалы сыйлығымыз бар. Жас балықшыға бағалы сыйлығымыз бар. Және де туризм күніне сәйкес халықты туризмге шақыру бір жағынан туризм мәдениетін насихаттау деп болып табылады. Қармақ пен балық аулаудың ерекшелігі асқан төзімділік пен құрал сайманның сай болуын талап етеді. Егер де осы екеуінің бірі болмаса, қармағыңызды балық қабу екіталай. Ауланған балықтардың басым бөлігі тісті болды. Жарыс соңында қазылар салмағы ең көп және ең алғашқы болып балық ұстаған Ринат Омарды жеңімпаз деп таныды. Туризм күніне арналған балық аулау жарысында жеңіске жеткенім үшін қасымдағы жолдастарыма рахмет айтамын. Әрдайым осындай жарыстар алға баса берсін. Ең бірінші шығарым және үштік ұстадым. Сабырлық пен шыдамдылықты қажет ететін бұл жарыста әуесқой балықшылар ептіліктерін дәлелдей білді. Табиғат аясындағы сайыс алдағы уақытта жалғасын таппақ. Шыңғыс Нұрбай, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.